Мен бірге мен Мансұр, бүгін біз Roblox ойынын жалғастыратын боламыз демей ақ қояйын, бас ойнайтын боламыз. Так, бүгін біз мотоцикл берге әке бер маған, бер мотоцикл. Мен артқа отырып алайыншы. Қалай ойлайсың? Соны айтамын. Уә, отырып алдың ба? А, Нені бастың? Нені бастың? А, түсіндім, болды. Мыншай болды, айдасың. Міндім ғой. Айдай алмайды ғой. Ба, может, түши. А, түсе алмай. Өзіміз машина шығаратын сияқтымыз ғой. Секіресің түсу үшін. Өзіміз машина шығаратын сияқтымыз ғой. Мен өзіме машина шығарамын. Скейтборд, самокат алайын ба? Или ат алайын ба? Уә, мен жедел жәрдем уже көлікті шығарып жүрмін. Мә, мен не шығарсам болады? Мына шығарайықшы. Мансұр, сен маған бір қарашы. Екі бір қарашы. Топас танкі шығардың ба? Түсі. Мен оттам. Бопты, айдап кете берме өзім. Бұл машинаға саламын. Бұны қайтып атады. Атылмайды. Маза. Болмайды ғой, иә. Пух. Қой, мен басқа машина шығарамын. Nasıl? Aa, неғып шығармай жатыр енді. Мынаны шығарайықшы. Че там? Мынау ма сенің машина? Мотоцикл ма мынау? А, жоқ, емес қой. Сен қаяқтасың өзі? Барлық жердемін ғой. Түши. Түши. Достар, не істерімізді білмей жатырмын. Машина бар. Қағамыз. Қақты қарман. Ма, отырып кеттім мен ішіне. Машина. Ба, алдыға бір қарашы. Міне, отырып кеттім. О, малшак. Е, түши, сен машинаң отпаймын. Қоян сенсің ба? Жоқ, да, конечно. Ну, қоян. Достар, енді бүйтіп секіріп түсейік. Мынау не? О, мау. Аға, машина. Мә, мен сырғанап жатырмын. Неге атып ағасың жында? Білмеймін. Уй. Қалай дейді мына машина? Достар, короче, бір нәрсе. Давай, мен кеттім. Давай, привет. Привет деген. Привет. Не? Бай-бай шығар. Давай. Мен алда қарамай жатырмын неге? Болды. Ха-ха, ха-ха. От, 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 от. Е, бұл машина ота бермейсің мені. Достар, болды. Бұл машина. Сумкам дым жоқ па? Бір нормальный машина шығарайықшы, достар. Тікұшақ шығарайын. Тікұшақ жоқ қой жақта. Шана шығарамын. Че там? Мал, мына Давай, Мансұр, маған бір қарашы, мен самокат айдап жүрмін ғой. Уй. Мен шана айдап жүрмін. Шана тез жүреді. Шана жоқ та ғой. Айналайын, көлге. А, аласың ба? Е, қалайсың? Үй, тоқта, мен басады ғой. Бірақ астында зың машиналар тұр ғой. Бірақ ол не, а, ашылмайды ғой десе, иә. Нормальный машина алайық та отырайық та басайықшы, короче. Машина басында да секіре алады екенсің ғой, мотоцикл, не, самокатта. Уй, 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 уй. Болды, мен давай. Е, самокат, скейтборд айдаймын. Арман, давай, я, давай, я. Е, мал. Аман. Мотоцикл отырып аласың. Самокат, самокат мен деймін, мотоцикл айдаймын. Сараңғы. Плюс, плюс. Түсіп кеттім. Е, бей бере. О, мына жақта бассейн тұр ғой, Мансұр. Шомылып қайтамыз ба? Күйіп кетті, давайте, давайте. Мал? Енді самокат тез жүр ма? Самокат, Мансұр, самокатпен өрмелеуге болады екен ғой, мен даже. Мотоцикл ай деймін. Мансұр, мына қарсы, маған неден көрсейші? Бассейнде сырғанайтын Мал, түс. Самокатпен сырғанап кеткен, қалай кетті? Вә, достар, мен мотоцикліме отырып алған едім, мен оның артына отырып ала салдым. Сөз аяқта қайта шара санаймыз. Хуа, жоқ болып кетті ана. Мотоциклмен сырғанап. Кет ар, Өлә мен. кет, мінбейсің, кет. Мансұр, Достар, качеліп жатырмын ғой, качеліп жатырмын ғой мен. қақтасың. Білмеймін, әйтеуір бір. А, Көрдім. бассейн, иә. Кетші. Мотоцикл соны қалай түсесің? А, Кәні, Мансұр. қайт мінеді. Уй. Давай, достар, тербелеміз. Уй. Мансұр, бот. Сым. Ә, топас түсірме, мына не істеп алды мені? А? Бір қыз көтеріп алып кетіп бара жатыр мені талдырып. Қыза саған черт. Ә, білмеймін, бір та кетті. Мансұр, мына қарсы. Мансұр. Достар, жынды мен бір Мансұр, кетіп мына бара жатыр. қарсы. Мансұр. Мансұр. Туалетке апарып тастаған, е? Қазір жынды екен ғой. Е, аш есікті, жынды. Отопас. Адам берге помогите, пожалуйста. Достар, жынды мен қамап тастады. Аш давай. Мына полиция екен ғой, оказывается. Сен просто бір нәрсені білдірмейсің ғой. Не қойсын. Ашсай, арман. Мен түрмеге қамап тастады. Мен қақта екенін білмеймін ғой мен сені. Бір түрмеге кіріп тастады мына жақта. Тұршы. Ана жақта көрдің ме? Сүтті өшіріп қой. А, көрген сияқты. Бір Аш есік. Алдында не бар ма? Мал. Аш ишак. Жағыңда ерім бірақ ше. Ишак. Көтеріп ала салады, көтеріп ала салды ма дегенсің ғой? Вот, достар, қуа деген. Короче, осымен видеоны аяқтаймыз. Мен біраз жыл жататын шығармын түрмеде. Сіздермен болған мен, Мансұр. Сау болыңыздар.